Ассалаумағалейкум, құрметті телекөрермен. ТДК Ақырек телеарнасының эфирінде апталық ақпар сараптамалық бағдарлама тізгінінде мен Жандос Хамза. Осы аптаның бедерінде елде және еліміздің батыс өңірінде болған басты жаңалықтар төмендегідей. Премьер-министр Олжас Бектенов Батыс Қазақстан облысына жұмыс сапарымен келіп, су тасқынының алдын алу жұмыстарымен танысты. Батыс аймағындағы Жайық жағасындағы саяжайлар күн өткен сайын суға кетіп жатыр. Орал қаласының айналасындағы бау-бақша секторларын бүгінде су баса бастаған. Су басқан саяжайлардағы қазіргі жағдайды тілші жалғайды. Іргедегі Ресейдің Ор, Қорған, Орынбор шаһарларын су шайып кеткенін көріп, көңілдер шайлыққан оралдықтар мен атыраулықтар тасқынға дайындықты осы бастан күшейтті. Күн санап көлемді судың келе жатырғанын сезінген көпшілік күні-түні кезекшілікке шығып, тездетіп бөгет соғып, жеделдетіп суды бөгеу жолында жүр. Осы және бұдан да басқа маңызды ақпараттармен алдағы 1 сағат көлемінде кеңірек таныстырмақпыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Ендеше елде болған ең елеулі оқиғаларына алдымен елордалық әріптесім Әселім Қалкеннің Астанадан ақпар айдарынан қарайық. Тасқын судың беті қайтар емес. Қазгидромет алдағы күндері еліміздің батыс өңіріне көрші Ресейден үлкен су келеді деп отыр. 11 аймақта төтенше жағдай жарияланды. Әйелін аса қатыгездікпен өлтірді деп айыпталып жатқан Қуандық Бишімбаевтың сотында 12 куәгерден жауап алынды. Марқұм Нүкенованың жазбалары жария болды. Сот отырысы жалғасуда. Өткен аптадағы маңызды жаңалықтарға шолуымызды Астанадан ақпар айдарында ұсынамыз. Елдің 10 өңірінде төтенше жағдай жарияланып, тасқын сумен күрес жүріп жатыр. Ахуал қиындап тұр. Барлық күштік құрылымдар судың бетін қайтаруға күш салуда. Су министрлігінің мәліметінше, елдегі тасқын жүріп жатқан өңірлерде су қоймалары арнасына толған. Қостанай облысының Қаратомар су қоймасы 99%-ға толды. Тобыл өзенінің көтерілуіне байланысты Қостанайда ахуал қауіпті деп отыр төтеншеліктер. Солтүстік Қазақстан облысында Сергеев су қоймасынан секундына 3820 текше метр су жіберіледі. Петропавл су қоймасы 100%-ға толды. Астана су қоймасы транзиттік режимге көшті. Қазір секундына 400 текше метр су жіберіліп жатыр, және сол көлемде тағы су келуде. Ақмола облысының Сілеті су қоймасы 99,4%-ға толды. Батыс Қазақстан облысына келсек, әлі күнге дейін Шаған өзенінің деңгейінің көтерілуі байқалады. Мұнда секундына 680 текше метр су жіберіліп жатыр. Жайық өзенінде су тасқынының екінші толқыны болуы мүмкін. Ақтөбе облысында да су қоймасы 97%-ға толды. Биылғы көктем қазақстандықтар үшін оңайға түсіп жатқан жоқ. Төтеншеліктердің мәліметінше, жалпы су тасқыны басталғалы 70 мың адам құтқарылған. Бүгінгі мәліметте Атырау, Ақтөбе, Ақмола, Қостанай, Павлодар, Шығыс Қазақстан облыстарында 3745 жеке тұрғын үй, 421 аула аумағы су астында қалды. Су шайған 105 автожол, оның ішінде 4 көпір мен 101 жол төсемі бақылауда тұр. Көлік қатынауынсыз қалған 65 елді мекен бақылауда. Үкімет мүшелері түгел су басқан аймақтарда жүр. Жем өзенінің арнасынан асып Құлсары қаласына су кіріп, 2680 үйді су басты. Атырау өңірінде сапарында үкімет басшысы республикалық штабтың отырысын өткізіп, халық тасқын судың зардабын шегіп жатқанда азық-түлік бағасын көтеріп жіберген аймақтар барын айтты. Қалалар мен ауылдардың тыныс-тіршілігін барынша жоғары дәрежеде қамтамасыз ету қажет. Адамдарға азық-түлік пен дәрі-дәрмек қана емес, бензин мен дизель отыны да керек, оны байқау керек. Су басқан аймақты аралау барысында премьер-министрдің бірінші орынбасары Роман Скляр солтүстік Қазақстан облысы Тайынша ауданы Красная Поляна ауылының тұрғындарымен кездесті. Онда 8 үй су астында қалды. Жергілікті тұрғындармен кездесуінде вице-премьер тасқын судан зардап шеккендерге келтірілген барлық залал өтеледі, материалдық шығынды мемлекет жабады деп мәлімдеді. Солтүстік Қазақстан облысында жағдай күрделеніп тұр. Облыс әкімінің орынбасары Қанат Зөлбаев өңірде су тасқыны жағдайы тұрақты бақылауға алынғанын хабарлап отыр. Облыстың 3 ауданы мен Петропавл қаласын су басу қаупі төніп отыр. 219 елді мекенді су басу қаупі жоғары, 40 үйдің 13-ін су алып кеткен. 286 адам қауіпсіз жерге көшіріліп, 44 адам үйлеріне қайтарылды. 111 үйдің маңын су басты. Қазір солтүстік Қазақстан облысына барлық күштік құрылымдар жұмылдырылып жатыр. Өңірдегі жағдайды тексеріп қайтқан үкімет басшысы Сергеев су қоймасындағы су деңгейінің жоғарылауын ескере отырып, қолданыстағы бөгеттерді нығайту және олардың ұзындығы мен биіктігін арттыру бойынша жұмыстарды күшейтуді тапсырды. Видно, личный состав задействован. И Национальной гвардии, Академии.
Жұмысқа жеке құраммен ұлттық ұлан жұмылдырылды. Полк те күшейтіледі. Қорғаныс министрлігі қосылды. Сондықтан күш жеткілікті болуы керек. Қазір күш біріктіруіміз керек. Алдағы 2-3 күнде ауыр зардаптардың алдын алу үшін көп жұмыс істеу керек. Ең алдымен адамдар зардап шекпеуі керек. Осылайша барлығы 3000-ға жуық адам жұмылдырылды. Осы өңірде жүрген вице-премьер Роман Скляр да жергілікті халықпен кездесіп, тасқын сумен күресті бақылауда. Скляр солтүстік Қазақстан облысында Заречный кентінің тұрғындарын шұғыл эвакуациялауды тапсырды. Ал Ақтөбе өңіріндегі жағдайды бақылауда ұстап отырған вице-премьер Серік Жұманғарин Ойыл өзені арқылы өтетін бүгінде жарамсыз болып қалған көпірді қарап, сол жерде Қазжол ғылыми зерттеу институтының мамандарымен қалпына келтіру жұмыстарын тез арада бастау қажеттігін айтты. Сондай-ақ Саралжын ауылдық округіндегі Шиқұдық ауылының тұрғындармен кездесті деп хабарлайды үкіметтің баспасөз қызметі. Бұған дейін ауа райын болжаушы ұйым өткен жылдың желтоқсанында әкімдерге биылғы көктемде судың көп болатынын ескерткен, алайда оған құлақ асып, тасқын суға қамданған әкімдердің жұмысының нәтижесін көзіміз көріп отыр. Еліміздің 10 өңірін су басты. Төтенше жағдай жарияланып, халық сумен әлек болып жатыр. Қарғын судың әлегінен соң өзендер арнасынан асып тасып, ауыл аймақтарды су басуда. Онсыз да шекаралас жатқан жайықтан қауіп төніп су тасқынымен күресіп жатқан батыс жұрты тағы да әбігерге түсетін түрі бар. Қазгидромет өкілдерінің айтуынша, Ресейден келіп жатқан тасқынның қаупі әлі сейіле қойған жоқ. Алдағы бір аптадан соң Атырау мен Батыс Қазақстан облыстарында екінші кезеңі басталады. Екінші толқыны енді басталып жатыр. Өйткені жаңа Ирикла су қоймасы бар, жаңағы Жайық өзенінің бойында, жоғары жағында орналасқан Ресей Федерациясында. Одан Шыңғырлау шыңы бір аптаның көлемінде өтіп кетті. Енді ол сулар біздің аумаққа бір аптаның көлемінде жетеді. Яғни Орал, Батыс Қазақстан облысына. Әйелін өлтірді деп айыпталып жатқан экс-министр Қуандық Бишімбаевтың соты қоғам назарында. Сот отырысы тікелей жарияланып жатқандықтан қазақстандықтар бұл процесті қалт жібермей отыр. Бишімбаевқа қатысты аса қатыгездікпен кісі өлтірді деген айып бойынша жүріп жатқан сот ісінде оның марқұм Салтанатты қалай ұрып соққанын жайында бейне түсірілімге де куә болдық. Бұған дейін Салтанаттың ұя телефонда жеке жазбаларда жария етілсе, енді бүгінгі отырыста марқұмның күйеуіне берген анты мәлім болды. Сотталушының адвокаты Ерлан Ғазымжанов Қуандық Бишімбаевтың блокнотына жазылған жазбаны оқыды. Онда марқұм Салтанаттың күйеуі Қуандыққа берген анты жазылған. Я, Салтанат Нукенова, обещаю восстановить доверие Қуандыку. Мен Салтанат Нүкенова Қуандыққа деген сенімді қалпына келтіруге уәде беремін, оған сенемін, қызғанбаймын деп уәде беремін. Психологқа үнемі баруға, өзімен жұмыс істеуге уәде етемін. Мен шын жүректен мойынсұнып, Қуандықты құрметтейтін боламын. Отбасы ошағын қорғайтын, сүйіспеншілікке толы әрі қамқор әйел боламын. Боқтамаймын, әңгіме шығармаймын. Егер сондай жағдай болса, түсіністікпен қараймын, әрі өзімді ұстаймын, ант етемін. Одан әрі мен оның пікіріне сенем, әрі ол маған жақсылық тілейді деп сенем. Мен сүйікті Қуандыққа қамқорлық жасауға, құрметтеуге, әрқашан қолдау көрсетуге міндеттімін. Мен Қуандықпен бірге намаз оқимын, санаммен жұмыс істеймін, рухани өсем, әрі Алланың көмегімен үйім мен махаббатымызды қорғаймын делінген хатта. Бишімбаевтың блокнотына жазылған хатқа судья Айжан Құлыбаеваның өзі де таң қалды. Жена пишет мужу такое обязательство. Об этом вот как раз просит показаний. Әйелі күйеуіне осындай міндеттеме алатынын жазған ба? Мұны қалай түсінуге болады? Әйелінің күйеуіне осындай хат жазғанын бірінші рет естіп отырмын. Өздеріңізге мәлім, мұның алдында Бишімбаев ес-түссіз жатқан Салтанатқа жедел жәрдем шақырудың орнына балгерге жүгінгенін айтқан еді. Я уже говорил о том, что утром я звонил, вот, ясновидящий, он сказал, вечером, сейчас она пьяна, она устала. Вечером она проснется и все нормально будет. Күні кеше әйелін аса қатыгездікпен өлтірді деп айыпталып жатқан Қуандық Бишімбаевтың сотында марқұм Салтанат Нүкенованың мүрдесіне медициналық сараптама жүргізген сарапшы Тахир Халимназаровтың жауабына куә болған едік. Сарапшы Нүкенованың денесіне жасалған жарақаттарды манекенде сызып көрсетті. Онда бас сүйегі мен бетіндегі іздер көрсетілді. Марқұмның бетіне, бас сүйегіне 12-13 рет соққы тиіп, соның бәрі жиналып өлімге әкеліп соққанын айтты ол. Марқұмның мұрны да сынған. Нүкенованың мұрнын унитазға ұрып сындыру мүмкін дегенді айтты. Ол адам унитазға өзі құлап, мұндай ауыр жарақат алуы мүмкін емес дейді ол. Бұған дейінгі соттарда сотты болып жатқан Бишімбаев әйелі Салтанат унитазға өзі құлап жарақат алған дегенді. Сондай-ақ сарапшы Халимназаров Салтанаттың мойында қылқындыру белгілері барын да айтты. Ал бүгінгі сот отырысында марқұмның құрбысы Аида мен WhatsApp-тағы жазбалары жария етілді. Өткен жылдың 19 сәуірінде Салтанат құрбысына адвокат керек деп жазған. Он не даст мои вещи, не отдаст мои вещи, мне надо с кем-то приехать.
Ол менің заттарымды бермейді. Мен біреумен келуім керек, немесе әкеммен, ағаларыммен. Мен бәріне дайын болуым керек. Мен жай ғана заттарды алып кетуім керек. Естеріңізге сала кетейік, өзінің әйелі Салтанат Нүкенованы аса қатыгездікпен өлтірді деп айыпталып жатқан Бишімбаевпен бірге сотталушылардың орындығында қылмысты жасырды деген күдіктелінген оның туысы Бақытжан Байжанов та бар. Сот процесінде Байжанов Салтанаттың жақындарына көңіл айтып кешірім сұрады. Одан ары Нүкенова мен Бишімбаевтың арасындағы жанжал бұрында болғанын айтып берді. Ол марқұм Салтанаттың көзінің көгеріп жүргенін бірнеше рет көрген. Нүкенова қайтыс болған түні не болғанын баяндады. Бақытжан Байжановтың айтуынша VIP бөлменің астан кестеңі шығып жатқан, дәретхананың есігі қираған, Салтанаттың сол көзі ісіп тұрған. Бәрін көрдім. Таңғысын гастроорталыққа келген кезде Бишімбаевтың сол күні ішімдік ішіп Салтанатты кезекті рет ұрып тастағанын білдім. Мен бұл жайлы гастроорталыққа келер алдында білген болатым, бірақ ол кезде ештеңе түсінбедім. Салтанатқа қауіп төніп тұрған өлім мен өмірдің ортасында тұрғанын білмедім. Бұл ақталу емес, мен тек шын мәнінде не болып жатқанын көре алмадым, деді ол. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ильясов, Астанадан ақпар. Алдыңғы аптада аймаққа президент Тоқаев арнайлап келіп, тасқында қалған халықтың жағдайымен жақынырақ танысса, осы апта облысқа министрлер кабинетінің басшысы Олжас Бектенов келді. Өкімет төрағасы төтенше жағдайдағы өңірдің қазіргі тыныс тіршілігімен қаз қалпында танысып, өңірімізде күннен күнге көтеріліп келе жатырған өзен көлдерді көрді. Алдыңғы апталарда Қарайған ауыл аймақта ағызып алып кеткен қарғын судың беті бірте-бірте қайтқанмен, қазіргі қауіп өңіріміздегі іргелі өзендерден төніп тұр. Соның ішінде көршілес Ресейден іргеміздегі Атырау алқабына дейін батыс өңірінің 500 шақырым аумағын жарып өтетін Жайық өзені жылдағыдай жайбарақат емес, тосын мінез танытқалы тұр. Іргедегі Ресейдің жоғарыда жатқан Қорған, Орынбор облыстары топан судың астында қалып, Қарайған халықты аласапыранға салды. Жағасындағы жұртты жайпап келе жатырған Жайықтың қазіргі қарқыны тіптен қауіпті. Суы сонау Орал тауларының басынан жиылып, Кәрі Каспийге құйғанша арнасынан асып, жағасы тасып келе жатырған Жайықтың жағалауын биіктетуге батыс қазақстандықтар бүгінгі күні бел жазбай, жатпай, тұрмай, жанталасып жатыр. Ел басына күн туып, ел етігімен су кешкелі отырғанда, күллі ел ерікті түрде еріктілер қатарына қосылып, қазір қарапайым халық құм толтырып, қапшық қаптау қызметіне шығып, бұқара жұрт жағалауларды бекіту жұмыстарына бекінді. Батыс облысқа іс-сапармен келген министр Олжас Бектенов жасалып жатырған осы жұмыстардың басы-қасына барып, өзен бойында биіктетіліп жатырған бөгеттерді көрді. Жауапты орындарға су тасқынының алдын алуға қатысты бірқатар тапсырмалар да берді. Премьер-министр Олжас Бектеновтің Батыс облысына жасаған сапарын әрмен қарай тілшіміз Еркебұлан Нұрпеш жалғастырсын. Үкімет басшысы жағдай бақылаудан шықса, тұрғындарды мәжбүрлі түрде эвакуациялауды тапсырды. Қазір басты міндет Орал мен Атыраудағы су тасқынына тосқауыл қою. Қазіргі уақытта қауіптің алдын алу жұмыстарына әкімдіктер, төтенше жағдайлар министрлігі, қорғаныс министрлігі және ұлттық гвардия қызметкерлері жұмылдырылды. Олжас Бектеновтың айтуынша, еріктілер тарапынан көбірек жәрдем көрсетіліп жатыр. Әзірге Батыс Қазақстан облысында су қоймаларының орташа толымдылығы 73%. Мамандар Орынбор және Саратов облыстарының су қызметтерімен күнделікті ақпарат алмасып жатыр. Көршілес Ресей Федерациясының Орынбор облысы Едиклас оқуымыздан келетін судың келу жылдамдығы жайменде бәсеңдеп келе жатыр. Сәуір айының 2-ші жартысында күтілуде. Осыған байланысты қазір облыс бойынша Жайық өзенінің жағалауын нығайту, қапшықтарды төсеу, жағасын биіктету және дамбыларды нығайту жұмыстары жүріп жатыр. Шаған өзені бойынша қазіргі деңгейі 1201 см, соңғы 2 тәулікте су деңгейі 1 метрге дейін түсті. Премьер-министрдің бірінші орынбасары да жылы кабинетінде отырған жоқ. Роман Скляр солтүстік Қазақстан облысындағы сапарында ауыз су сапасын қадағалауды тапсырды. Осыған байланысты облыс әкімі тұрғындарға үндеу жолдады. Облыс орталығына үлкен су келе жатыр. Қиын сәтте ел басшылығы бізге қолдау білдіруде. Президентіміз
Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың тапсырмасы бойынша облыста жұмыс сапарымен 2 рет премьер-министр Олжас Абайұлы Бектенов болды. Қазір облыста үкімет басшысының бірінші орынбасары Роман Васильевич Скляр тасқынға қарсы жұмыстарға басшылық етуде. Тұрғындардың өмірін сақтау біздің басты міндет. 11 сәуір таңертеңгі ақпарат бойынша жағдай мынадай. Азаматтық қорғау қызметтерімен 97 мыңнан астам адам, оның ішінде 32 мыңнан астам бала құтқарылды және эвакуацияланды. Қазіргі уақытта уақытша орналастыру пункттерінде 7173 адам, оның ішінде 3494 бала орналасқан. Төтенше жағдайлар министрлігінің және жергілікті атқарушы органдардың күштерімен 8 миллион 800 мың астам текше метр еріген қар суы сорылды. 1 миллион 400 мыңнан астам қапшық және 1 миллион 100 тонна инертті материал төселді. Еркебұлан Серікұлы, Гүлнар Омарова, Нұрлан Шамгонов, ТДК 42 телеарнасы. Жайықтың жоғарғы жағасындағы іргедегі ресейлік Ор мен Орынбор шаһарларын су шайып кеткендерін көріп көңілдері шайлыққан оралдықтарда тасқынға қарсы күресті осы бастан күшейтті. Елдегі Жайық өзенінің деңгейінің ең биікке көтерілетін мерзімін естіген елден де маза қашты. Күн санап көлемді судың келе жатырғанын сезінген көпшілік күні-түні кезекшілікке шығып, тездетіп бөгет соғып, жеделдетіп суды бөгеудің жолында жүр. Оралдықтардың осылай жанталасып жатырғанын көрген көршілес Атырау аймағы да Жайықтың аңғарын мықтап тасқын суға қамданып жатыр. Соның арасында облысқа қарасты Жайық өзенінің жағасында орналасқан Индер-Ор мен Махамбет аудандарына тасқыннан төніп тұрған қауіп көп. Аталған аудандар аумағы теңіз деңгейінен едәуір төмен орналасқандықтан су басу қаупі де соғұрлым жоғары. Сондықтан Индер мен Махамбет елді мекендерінің тұрғындары да тасқын судан қорғану үшін жағаны бекіту жұмыстарына білек сыбана кіріскен. Батыратын еленген аудан аумағында 21 елді мекен бар. Су шығып кетпеу үшін көтеріліп, биіктетіліп жатырған бөгеттердің жалпы ұзындығы 80 шақырым. Бүгінгі күнге дейін бұның 37 шақырымы жөнделсе, жаңадан 6,5 шақырым бөгет соғылып біткен. Жағалауды бекіту жұмыстарына жұмылдырылған техника мен жұмысшы саны да күн сайын көбейіп келеді. Бөгет соғу жұмыстарының барысы туралы толығырақ тілші сюжетінен көрейік. 4000-ға жуық тұрғын қолдағы 145 техниканың көмегімен 275 мың қапшықты құмға толтырып қойыпты. Жаға басында ауыр жұмыс жасап жүрген азаматтар үшін 3 киіз үй құрылып, еріктілер ас ауқат әзірлеуде. Олардың арасында зейнеткерлер де бар. Жас демей, кәрі демей, бала демей, шаға демей, бәрі осы еліміз үшін, осы ауылымызды қорғау үшін бір кісідей атсалысып, жұмыс жасап жатыр. Күні-түні осы мешоктарды қаптап, топырақтармен осы жағалауды бекітуге бар күш жігерлерін салып жатыр. Осы келген тасқын бізге енді жайымен, жөнімен келсін деп тілейміз. Енді бәрі сәтті болады деп үміттенеміз. Енді бар күшін салып жатыр. Бүкіл халыққа ризамыз. Енді бүкіл облыс әкімі, министрлікте бәрі де осы бізге көмек қолын үшін беріп жатыр. Аудан әкімдігі келтірген ақпаратқа сүйенсек, Махамбетте Жайық өзенінің деңгейі 45 сантиметрге көтеріліп, 540 сантиметрге жеткен. 22 эвакуациялық бекет пен 1000 тоннаға жуық азық-түлік дайын тұр дейді аудан әкімінің орынбасары Асхат Аймұратов. Жергілікті басшылар қауіпті аймақта орналасқан 46 шаруа қожалығына ескерту жасап, 7000-ға жуық мал басы қауіпсіз аймаққа шығарылған. Біздің критикалық деңгей 8,5 метр. Жалпы аудан бойынша жедел штаб құрылған. Жедел штаб өзінің қазір деңгейінде жұмысын атқарып жатыр. Жалпы бүкіл жұмыс процестері бақылауда. Еріктілермен және аудандық мекемелердің техникалары және жеткіліксіз техникалды облыстық әкімдіктен осы жаққа жіберіліп жатыр. Қазіргі таңда жеткіліксіз тағы да 37 техниканың үстінде керек. Осы жұмыстарды бітіріп, нығайту үшін қазір қосымша басқа облыстарында техникалар жұмылдыруға хабарласып, өздерінің көмектерін беруге дайын екенін хабарласып жатыр.
Махамбет ауданы облыс орталығынан 60 шақырымдай жерде, солтүстікке қарай жайықтың екі жағында орналасқан. 30 мыңнан аса халық қоныстанған, 6 мыңға жуық тұрғын үй бар. Айым Сүлейменова, Ақылбек Кертаев, Аймұрат Жағыпар, ТДК 42 телеарнасы, Атырау облысынан. Атырау облысында су тасқынынан орасан зор зардап шеккен елді мекеннің бірі бұл Құлсары қаласы. Жем өзенінің арнасынан асып жағалауына жайылып тасуы Жылой ауданының орталығы Құлсары қаласында басып кетті. Қас пен көздің арасында су астында қалған құлсарылықтар жан жаққа бас сауғалап, жандарын аман сақтап қалуға тырысты. Өкінішке орай, екі ер азаматтың трактор аударылып су астында қалған туралы да қарал хабар тарады. Тіпті топан судың астында қалған молалардан көмілген өлген адамдардың мүрделерінің су бетіне қалқып шыққаны халықты шошытып, көрген жанның үрейін ұшырды. Тасқын сумен арпалысқан құлсарылықтардың қолдан қорған орнатып, ағыннан ауылда қорғап қалып, бөгет тұрғызғандарын да көріп риза болдық. Елді эвакуациялағанда Құлсары қаласының басым бөлігі жан жаққа бас сауғалап, Атырау қаласына қоныстандырылды. Ал 2000-ға тарта тұрғын Маңғыстау облысына көшірілген. Құлсарыдан халықты Маңғыстауға жеке таксистердің тегін тасымалдағанын әртүрлі әлеуметтік желілерден көріп, жанымыз сүйсінді. Бірінің басына іс түскенде екіншісінің тегін көмек көрсетуі елдіктің, бірліктің белгісі. Суда қалған Құлсары қаласына әулиелі өңірдегі ең жақын елді мекен Бейнеу ауданы. Бүгінде Бейнеу ауданында суға кеткендерге арнап 30 орталық ашылып, Ақтау қаласында да жатақханалар мен мектептің мәжіліс, спорт залдары эвакуациялық пункт ретінде жасақталған. Ақтау қаласына қазірдің өзінде 2000 адам уақытша қоныс аударған. Маңғыстау облысына эвакуацияланған құлсарылықтардың қазіргі жағдайымен Маңғыстау өңіріндегі меншікті тілшіміз Жасұлан Мұқан арнайы барып танысып келген. Бірге көрейік. Апуза Төлегенова 6 ай бұрын ғана көп балалы ана ретінде жаңа үй алған. Ұзақ күткен баспанасын толық жабдықтап қойыпты. Енді бәрі тасқын судың астында қалды деп қынжылады. Тек бас амандығы мен балаларының қасында болу көңілге демеу болды дейді ол. Қатты екпінмен келді. Және ақысы қатты болды. Сол балдарын да алдым, жаңа есіме түскен 1-2 киімін пакетін алдым. Мен әйтеуір өте ауыр жағдай негіз, бәрін тастап кету. Балдарының осы қай сынып нелерін, ат жөндерін жазып алып кетті. Бұйырса сабақ оқытамыз дейді. Балдар қарайып қалмайды, сабағын оқып, ұйымдастырамыз деп жатыр. Ол өте ұнады маған. Қазір шаһарға 2000-ға жуық Жылой ауданының тұрғыны көшірілді. Осы жатақхананың өзінде 500 адам бар. Олардың 130-ы оқушы. Оларға маңғыстаулық ұстаздар уақытылы дәріс өткізбек. 3 айлық немерем бар. Барлығымыз осындамыз, жеттік 2 машинамен. Ана балдардың әкесін ауылға жібер. Енді бәріне келген нәубет қой. Рахмет, аман болыңыздар. Елім аман болсын. Халқым тыныш болсын, азаматтар аман болсын. Халық 3 мезгіл тамақ, жеміс-жидек, киім-кешек сондай-ақ жатын орнымен қамтамасыз етілген. Еріктілер күні-түні қызмет етуде. Басымдықты үлкен азаматтарға, егде жастағы қарт азаматтарға және әйел азаматшылар мен балаларға бөліп жатырмыз негізі. Ал былай ер азаматтарға арналған пункттер бар, мектептерін ашылып отырған, сол жаққа жіберіп жатырмыз. Күнделікті тамақпен қамтылып жатыр. Азық-түліктің қоры қазіргі уақытта бар, жеткілікті. Және Ақтау қаласында, Ақтау қаласының әкімі мен облыс әкімінің штабы жұмыс жасап жатыр. Сол жерде біз керекті нәрселерімізді сол штабқа жеткізіп отырмыз. Айта кетейік, Маңғыстау облысының прокуроры халыққа жалған ақпарат таратпау туралы үндеу жолдады. Дүрбелең туғызғандар жауапқа тартылады. Ал Маңғыстаудан Атырауға су бөгейтін қаптар, күрек, құрал сайман тиелген бірнеше көлік жетті. Такси көліктерде халықты тегін тасымалдауда. Жасұлан Мұқан, Мұқағали Нұрдәулет, арнайы ТДК 43 үшін Маңғыстау облысынан. Елімізде болып жатырған алапат су тасқынына жаһандық жылынудың да өз әсері бар. Ғалымдар соңғы 100 жылда жалпы жаһандағы ауа температурасы 4 градусқа дейін жылынғандығын анықтаған. Бүгінде дүние жүзінің ғалымдары бас қосып, тізе біріктіріп, осынау мәселемен күреспек. Бұл туралы алдағы қаржылық шолу айдарында Айдар шолушысы тарқатып айтады.
Қайырлы күн, қымбатты телекөрермендер. Бұл қаржылық шолу айдары. Алдағы бірнеше минутта мен өздеріңізді экономика саласында келіп түскен ақпараттар легімен таныстыратын боламын. Бізбен бірге болыңыздар. Каспий мұнай консорциумы Қазақстан мұнайын жөнелтуді қайта бастады. Құбыр консорциумы теңіз терминалы нысандарындағы негізгі жұмыс аяқталғаннан кейін мұнай жөнелту жұмыстарын қайта жандандырды. Естеріңізде болса, 9 сәуірде Каспий құбыр консорциумы мұнай өнімдерін айдауды тоқтатқан еді. Мұнай жөнелтілімін тоқтату теңіз Новосибирск мұнай құбырындағы техникалық қызмет көрсету жұмыстарының басталуына байланысты болған еді. Естеріңізде болса, бұған дейін Каспий құбыр консорциумының магистралдық құбырымен мұнай тасымалдау 3 күнге уақытша тоқтатылғандығы туралы ақпарат таратылған еді. Енді шетел азаматтары бензин бағасын 40 теңгеге қымбат бағаға сатып алады. Бұл туралы энергетика министрлігі хабарлады. Шетел азаматтары үшін бензин мен дизель бағасын өзгертетін бұйрықтың жобасы жарияланды. Энергетика министрлігі ішкі нарықта отын балансын сақтап, мұнай өнімдерінің ағындары мен сұр экспортының тәуекелдерін азайту мақсатымен автокөліктің жанармай тұтыну көлеміне және шығу тегіне байланысты АИ-92, АИ-93 бензині мен дизель отынына нақтыланған бағалары бар бұйрық жобасын дайындады. Қазақстан қазіргі таңда жанармай бағасына мемлекеттік реттеу жүргізіп отырғандықтан, Еуразиялық экономикалық одақ елдер арасында жанар жағармай құны ең төмен ел болып есептеледі. Бұл мұнай өнімдерінің басқа елдерге шығару және сұр экспорт тәуекелдерінен туындатады деп басталады министрліктің түсіндірмесі. Бұл жердегі сұр экспорт деген ұғым қолданыстағы сараланған бағаны жанармай құю станцияларының сатушыларымен ымыраласу арқылы айналып өту тәсілін сипаттау үшін қолданылып отыр. Қымбатты телекөрермендер, бұл қаржылық шолу айдары біз айдарымызды одан ары қарай жалғастырамыз. Ел аумағында шамамен 500 миллионға жуық адам зиянды және қауіпті орындарда еңбек етеді. Ұлттық стат бюро 2023 жылғы зиянды және өзгеде қолайсыз еңбек жағдайында жұмыс істейтін қызметкерлердің санын жариялады. Өткен жылы 410-3 мың адам, 2022 жылы бұл көрсеткіш 386-да 3 мың адам болған. Немесе зерттелген кәсіпорын қызметкерлерінің жалпы санының 24,2% санитарлық гигиеналық талаптарға сай келмейтін жағдайда жұмыс істеген. Кәсіпорын қызметкерлерінің арасында санитарлық гигиеналық талаптарға сай келмейтін жағдайда жұмыспен қамтылғандардың ең үлкен үлесі Қарағандыда 45,1%, Маңғыстауда 43,6%, ал Павлодарда 42,2%, Ұлытауда 40,2%, Шығыс Қазақстан облысында 32,5%. Ондай қызметкерлердің ең үлесі аз бұл Қызылорда облысында 8,8%. 2023 жылғы жалпы кәсіпорындар мен ұйымдарда зиянды және де басқада қолайсыз еңбек жағдайында жұмыс істеген үшін өтемақы мен жеңілдіктерге жалпы сомасы 255 миллиард 182,6 миллион теңге қаражат жұмсалған. Еліміздегі кен орындарында заңсыз алтын өндіру ісі тоқтамай тұр. Мәселен, соңғы 3 жылда 7 заңсыз іс тіркеліп, мемлекетке келген шығынның көлемі 1,5 миллиард теңгені құрады. Сенатор Андрей Лукин осы мәселені көтеріп, үкімет басшысының атына депутаттық сауал жолдады. Ішкі істер органдары 4 жылда бағалы металдардың заңсыз айналымына қатысты 133 қылмыстық құқық бұзушылықтың тіркелген мәлімдеп. Депутат заңсыздықпен күресу үшін алтын кеніштеріне бақылауды күшейту қажет деп есептейді. Өйткені алтын өте бағалы құнды металл болғандықтан ел аумағы үшін экономиканың бір бөлігі болып саналады. Соңғы кезде жасыл экономикаға да басымдық бағыт берілуде. Осы орайда бұл саланы дамытуға елімізде қыруар қаржы бөлініп отыр. Жасыл экономикаға басымдық. Қазақстан тұрақты дамуға 610 миллиард долларды қайдан алады? Қазақстанда биылғы наурыздың соңында тұрақты қаржы нарығының көлемі 227,8 миллиард теңгені құрады. Ал еліміздің 2060 жылға қарай көміртек бейтараптылығына қол жеткізуіне 610 миллиард доллар қажет. Яғни инвестиция қажет. Жасыл несиелер ел экономикасын көтере ала ма жоқ па? Және бүгінде Қазақстанда тұрақты қаржы нарығы қалай дамып жатыр? Тұрақты дамуды қаржыландырудың алғышарттары соңғы 100 жылда ауа температурасының бүкіл планетасында 0,5-тен 4 градусқа дейін жоғарылағаны, яғни орта есеппен 0,9 градус Цельсия. Төменгі қатардағы қара қызыл
Дақтар 2060 жылы шөлейттену болжамын одан әрі қарай дамытады дейді. Жаһандық жылынудың негізгі себебі парниктік газдардың шығарылуы. Жаһандық климаттың өзгеруіне қарсы күресте әлем елдері бірікті. Бұл жағдайдың қайтымсыз процестерге әкелетінін түсінген 190 мемлекет Париж келісіміне қол қойды. Сөйтіп елдер жаһандық температураның өнеркәсіпке дейінгі деңгейін 1850-1900 жылдар аралығындағы 2 градусқа жоғарылауын шектеуді. Сонымен қатар, температураның жоғарылауын 1,5 градус Цельсияға дейін шектеу үшін жұмыла жұмыс атқаруды мақсат етті. Париж келісіміне қол қойған елдер шығындарды азайту және климаттың өзгеруіне бейімдеу бойынша іс-қимыл жоспарларын әзірлеуге және оларды әрбір 5 жыл сайын жаңартуға міндетті. Олар ұлттық деңгейде белгіленген жарналар қойып отыруға уағдаласты. Сөйтіп 186 мемлекеттің өзінің жарнасын белгілеп алды. Осы орайда Қазақстан жасыл экономиканы дамыту үшін шетелдік инвесторларды тартуды жоспарлап отыр. Міне қымбатты телекөрермендер, қаржылық шолу айдарына келіп түскен осы аптадағы ақпараттар легі осындай болды. Мен сіздермен келесі жексенбіге дейін қоштасамын. Эфирде амандықпен жүздескенше теңгеміз тұрақты, экономикамыз қуатты болғай. Батыс аймағындағы Жайықтың жағасындағы саяжайларда күн өткен сайын суға кетіп жатыр. Орал қаласының іргесіндегі бау-бақша серіктестіктерінде бүгінде бүтіндей су баса бастаған. Бейресми мәліметтер бойынша бүгінде Орал қаласы маңындағы саяжайлардың қауымдастығын 20 мыңға жуық халық тұрақты қоныстанып отыр. Ал ана ғасырда Махамбет ақын жырлаған ат салмай өтер жайықтың суы қазір ат тағызып әкетпек түгілі қайықтың өзіне қауіпті. Күннен күнге көтеріліп, қауіп сәт сайын үдеп барады. Төтеншеліктер тәулік бойы жергілікті теледидар мен радиолардан жағы тынбай, Жайық өзенінің суы шектік деңгейге жеткенін хабарлап, су жайылмасындағы саяжайларды тастап, тұрғындардың түгел кетуін талап етуде. Саяжайларда жедел тастап шықпаса, тұрғындар жуырда тасқын су астында қалу қаупі бар. Сондықтан су көтерілетін күнді күтіп, уақыт өткізетін кез емес, тұрғындардың тез арада кеткен абзал. Су басқан саяжайлардағы қазіргі жағдайды тілшіміз Айдос Мәлікұлы арнайлап барып, қайықпен аралап, қарап қадағалап келген. Толығырақ бірге қанығайық. Жайықтың жайылмасында орналасқан саяжайлар суға кетті. Қазір ол жердегі бау-бақша серіктестіктері газ бен жарықтан толықтай ажыратылған. Осыдан 3 күн бұрын Нұрлы жол және екінші саяжай аумағын тасқын таптап, халық үрейленіп қалған. Абырой болғанда адамдар аман, тек жеке сектор түгел су астында қалды. Тұрғындар қауіпсіздік үшін эвакуацияланды. Бұл Нұрлы жол саяжай ауданындағы үйлер. Қазір өздеріңіз көрсеңіздер, мінекей тасқын судың деңгейі биіктігі үйдің ортасына дейін жеткен. Бұл жердегі тұрғындар түгелге дерлік эвакуацияланды. Төтеншеліктер кезекшілікпен арнайы мамандар қызмет атқаруда. Өзім кеше Астана қаласынан ұшып келдім. Жаңағы су кетіп жатыр дегесін. Енді үйіміз ана жоғары жағында су кетіп қалған. Соға жете алмай жатырмық. Қайық жоқ, тым жоқ. Жауап мамандар келді ме? Біреулер болсын. Кеше сол келдім. Бір өшеде бір минутта жүрді, болды, басқа ешкім жоқ. Қазір аталмыш аумақта су басу қарқыны тәулігіне 1,5 метрге жетіп отыр. Кей тұрғындар алдын ала қауіп жөнінде ескертілмегенін айтады. Тіпті түннің уағында үйімізден өз күшімізбен шықтық деп ренжулі. Осы 3 күннен бері қарай осы жерде жүрміз. Семьямда, бәрін андамда, әке-шешем қалада тұрады. Нағашы апаларым мен жездемнің үйінде. Өзім апамның үйінде тұрып жатырмын, ағам мен ініммен. Енді самый главный төсек көрпелерімізді алдық. Қалған енді жоғарыға көтеріп, шыққанымыз келгенше енді. Өз еркімізбен шықтық. Бұл жерде ешкім көмектескен де жоқ, келіп. Өзіміз эвакуация жасап. Десе де көзімізбен көргеніміздей төтеншеліктер күндіз-түні кезекшілікте қызмет жасауда. Ал полиция қызметкерлері тұрғындардың қауіпсіздігін қадағалап жүр. Орал қалалық полиция басқармасы жанынан осында полиция қызметкерлері күндізгі және түнгі кезекшілікте тұрғындардың қауіпсіздігін қамтамасыз етуде. Су тасқынынан зардап шеккен
тұрғындар кеткен шығын толығымен өтелсе екен дейді. Қарызданып несиеге салған баспаналары бір мезетте су астында қалды. Тасқын су қаупі Бәйтерек ауданы Жайық ауылында жайлауы мүмкін. Қарғын су ауыл маңын қоршап тұр. Елді мекен азаматтары өз күштерімен құм толы қапшықтармен ауыл айналасын көмкеріп, қауіптің алдын алу үшін жанталасуда. Айдос Ашкенов, Марлен Искалиев, Марсель Шайхиев, ТДК-42 телеарнасы. Ақтөбе облысының Ойыл ауданы табиғи апаттан орасан зор зардап шекті. Ауданға қарасты Екпетал, Жаңабас ауылдарындағы жағдайды көрсең, жаның ауырады. Құлаған үй, жылаған ел, арам қатқан 4 түлік суға аққан дүние мүлік. Су тасқынынан кейінгі ауылдардың күйін көргенде еріксіз жанарыңа жас үйіріледі. Ойылда 340 ғимарат су астында қалып, төбесі опырылып, ортасына түскен. Су тасқынына жауапты премьер-министрдің бірінші орынбасары Роман Скляр Ойыл ауданына бармағанмен тағы бір орынбасары Серік Жұманғарин арнайы барды. Өңірге келіп, тасқыннан кейінгі өмірді көрген вице-премьер эвакуациялық пункттердің жағдайын қадағалап, тілсіз жаудан аман қалған тұрғындардың өтініштеріне құлақ түрді. Су басқан ауылдардың тұрғындары аудан орталығы Ойылға қоныс аударғылары келетін ойлары барын ортаға салып, осы өтініштердің орындалуын сұрады. Өкімет өкілдері де ауыл тұрғындарын Ойыл ауданының орталығына көшіру туралы ойларының орындалатынына уәде берді. Тақырыпты толығырақ тілшіміз тарқатсын. Ойыл ауданының өзінде ғана су 340 тұрғын үйді басып, оның 49-ы әлі су астында қалып отыр. Тұрғындар баспанасыз қалғандықтан бөлінген дүние мүлкіне өтемақы төлеу мәселесіне алаңдаулы. Ал үйлердің төбесіне дейін су басқан Екпетал, Жаңабас ауылдарының тұрғындары жаңа баспана салынған жағдайда Ойыл аудан орталығына көшуге дайын екендіктерін жеткізді. Бізге ендігі жерде керегі үй. Үйіміз суға кетіп қалды. Жалпы Қаратал бойынша 98% суға кетті десе болады. Бір 4 үй ма, 5 үй ма жаңадан салған фундаменті биік үйлер ғана қалды. Премьер-министрдің орынбасары Серік Жұманғарин ауыл тұрғындармен кездесті. Ол облысқа жұмыс сапары барысында эвакуациялау пункттерінің жай-күйімен танысып, ұсынылған барлық нұсқаларды үкімет деңгейінде қарастыруға уәде берді. Өзінің оценкасы бар. Ертең оны бағалайды. Содан кейін комиссия шығып, оны бекітеді. Содан кейін стройка басталады. Ол деген арен уақыт бар, бірақ далда қалмайсыз. Қысқа уақытта бітіреміз бүкіл жұмысты. Сонымен қатар ауыл тұрғындары көлік қатынасынсыз қалды. Серік Жұманғарин Ойыл өзеніндегі бұзылған көпір жағдайын бақылап, жол қызметтерімен қалпына келтіру жұмыстарын жүргізу мәселелерін талқылады. Көпір жөнделіп жатқанда ауыл тұрғындары әскери паром арқылы қарсы жағалауға жеткізілді. Пантон өткелі Қонаев қаласынан алынды. Қазір өткелде 15 әскери қызметші адамдарды эвакуациялауда. 867 человек в данный момент. Қазіргі уақытта 867 адам эвакуацияланды. Мал мен жергілікті халыққа арналған 11 тонна гуманитарлық көмек және елді мекен тұрғындары үшін 15 тонна азық-түлік бар. Елді мекенге қолайлы жағдай жасап, көпірді жөндеу жұмыстары аяқталмайынша осында қаламыз. Ойыл ауданы орталығында су тасқынынан зардап шеккендер үшін жаңа тұрғын ауданда үйлер салынады. Мұнда инфрақұрылымы ұйымдастырылған 200 учаске дайындалған. Сол ауданда 1,5 мың оқушыға арналған мектеп пен балабақша бой көтермек. 10 квадрат метрден енді өздеріне жетеді. Соған енді өздерінің қора қопсыларын өздері күштерімен ары қарай жалғастырып, өздерінің қалауымен салып жатыр. Жақын арада тұрғын үй салатын құрылыс компанияларды анықтау жоспарланып отыр. Үйлер негізінен су басқан Қаратал мен Екпетал ауылдарының тұрғындарына беріледі. 98% жарамайды. 2% ғана жарайды ғой. Үкіметтен өз баспанамызды тұрғызып беруін сұраймын. Дүнияларын кеткен малдардың шығынын өтеп берсе. Ал көршілес Қобда ауданында 290 үй су тасқынынан зардап шексе, оның 25-і қирап су астында қалды. Сондай-ақ 10 ғимаратта, оның ішінде 7 әлеуметтік нысан мен 3 кәсіпкерлік объектіні су басты. Қобдада су тасқыны кесірінен келтірілген шығынды анықтау үшін комиссия жұмыс жасап жатыр. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Аймұрат Жағыпбар, ТДК-42 телеарнасы, Ақтөбе облысынан. Апат айтып келмегенмен, бірақ қайтып келетін айдан анық. Себебі су тасқыны сынды табиғи апаттар араға бірнеше жыл салып қайталанып отыратын жағдай. Төтеншеліктер биылғы су тасқынын Батыс облысында соңғы 30 жылда болмаған су тасқыны деп баға беріп жатыр.
Тасқынға тап болған батыс облыстарға берісі еліміздің оңтүстік Алматы, Түркістан облыстарынан әскерилер, әрісі бауырлас Қырғызстаннан гуманитарлық көмек келіп жатыр. Басымызға іс түскенде ел болып дем беріп, көмек жіберіп жатырған бауырлас елге қолғабыс жасап, қол ұшын созғандарға риясыз ризамыз. Осы аптада Батыс Қазақстан облысындағы су тасқынынан зардап шеккен тұрғындарға Қазақстан Халқы Ассамблеясы, Шымкент, Алматы қаласы және Қырғызстан республикаларынан гуманитарлық көмек жетті. Гуманитарлық көмекпен келген дүние мүліктер мен киім-кешектер эвакуациялық пункттерге жөнелтілді. Келген көмектің кімдерге және қалай үлестірілгені туралы толығырақ тілші сюжетінен көрейік. Қазақстан Халқы Ассамблеясының жүректен жүрекке арнайы жобасы аясында Батыс Қазақстан облысындағы су тасқынынан зардап шеккен тұрғындарға гуманитариялық көмек көрсету үшін қабылдау пункті 28 наурыздан бастап Орал қаласындағы Достық үйінде ассамблея жастарының бастамасымен ашылды. Жұмыла көтерген жүк жеңілдемекші Шымкент қаласының республика еріктілері мен тұрғындары біздің өңірге де қол ұшын созды. Яғни 25 тоннаға жуық керек жарақтармен сейілген жүк көлігі, оның жартысын 100-ден аса жаңа кілем құрайды. Апат айтып келмейді. Батыс Қазақстан облысының 4 ауданында және Орал қаласында төтенше жағдай режимі жарияланып, баспаналарын су басқан тұрғындар эвакуациялық пункттерге орналастырылды. Осы орайда Қазақстан Халқы Ассамблеясының жүректен жүрекке арнайы жобасы 28 наурыз бен 8 сәуір аралығында гуманитарлық көмек аясында 54 миллион теңге қаржыны жинады. Су тасқынынан зардап шеккен бірқатар аудан, ауыл тұрғындарына облысымыздың белгілі кәсіпкерлері мен тұрғындары қолдап көмек көрсетуде. Осы күнге дейін жиналған гуманитарлық көмек Сырым, Қаратөбе, Бөрлі, Теректі және Бәйтерек аудандарына жөнелтіледі. Аудандарға гуманитарлық жүк әкеле жатқан кезде үнемі байланыстамыз, жүкті қарсылау, орналастыру, тарату үшін күні түні сөйлесіп отырмыз. Кейде аудандардан қалаға көлік келеді, ол кезде де жүк машинасын толтырғанша күтпей, шұғыл қажет тауарларды келген машинамен де жеткізе береміз. Осы өзара байланыс бізге су тасқынынан зардап шеккен адамдарға нақты және қажетті көмекті беруге мүмкіндік жасап отыр. Қазіргі уақытта Достық үйіндегі су тасқынынан зардап шеккендерге гуманитарлық көмекті қабылдау пункті жұмысын әлі де жалғастырып жатыр. Кез келген адам, қала тұрғыны, кәсіпкерлер, қоғамдық ұйымдар көмек көрсете алады. Әрине 24-7 сағат бізбен байланыс орнатылып жатыр. Қазір таңда 8700 288 8345 номер бойынша қала тұрғындары облыс және де жақын алыс ауылдық мекендерде, жалпы елді мекендерден байланысқа шығып жатыр. Өздерінің тұрмыстық техникаларын, тағы да басқа бірінші керек жарақтарды бізге беру туралы сенімдерін білдіріп жатыр тұрғындар. Шымкенттіктер жүректен жүрекке жобасына белсенді түрде ат салысты. Олар су тасқынынан зардап шеккен тұрғындарды 25 тоннаға жуық керек жарақпен қамтамасыз етіп отыр. Әрі қарай заттар ауылдарға, отбасылармен эвакуациялық пункттерге жеткізіледі. Батыс өңірінде де мынандай жағдайдың болып жатқанын естіп, еріктілер, Шымкент халқының кәсіпкерлері, қайырымды жандарының көмегімен екінші фурамызды мінекей бүгін Батыс Қазақстан өңіріне, Орал қаласына әкеліп тұрмыз. Ежелден бір-біріне етене жақын қазақ пен қырғыз достығы жыл санап артып келеді. Бұл орайда қырғыз елінен Батыс Қазақстан облысына 80 тонна гуманитарлық көмек жетті. 3000-нан астам шақырымды алқымдаған бауырлас ағайынды Ақжайық жұртшылығы ризашылықпен қарсы алды. Іште қиын болды, бірақ жақсы. Қазақ қырғыз бір туған демекші, оларда бұл жайтқа бейжай қарай алмады. Айта кетейік, бұл өзге елден алғашқы болып жеткен бірінші көмек. Олар тасқыннан зардап шеккен халыққа азық-түлік, киім-кешек, матрас, жастық секілді тауарларды алып келген. Қырғыз Республикасының елінен атынан қазақ елі Бордаш еліне жалпысынан 15 ауыр жүк ташы унада гуманитарлық жардам алып келдік. Олар 4 облысқа бөлінді. Азыр Урал шарына алып келдік. Бұл азырқы учурда 4 унан алып келдік. Ошонун 80 тоннаға жақынырақ гуманитарлық жардам алып келдік. Гуманитарлық ішінде, жардам ішінде
биринчи керектелүүчү үй каражаттары, суусундуктар, күрүч, гречка, кийим кечелер, керебеттер жана жылуу одеялар бар. Дана Келебаева, Марлен Искалиев, Нурлан Шамгонов, ТДК 42 телеарнасы. Орал қаласында осы аптаның соңында жол жөндеу жұмыстары басталмақ. 100-ден аса көшенің тас жолдарын кезең-кезеңімен қалыпқа келтіру жұмыстары қара күзге шейін жалғаспақ. Шаһарішілік 70 шақырымнан аса көшенің жолын жөндеу жоспарда тұрса, соның ішінде 20-дан астам көшеге орташа және күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіледі. Ал 100-ден аса көшенің тесіктері тегістеліп, ой шұңқырлары бітелмек. Қыстан шыққан қалашылық жолдардың қазіргі жағдайы мүлдем сын көтермейді. Қармен бірге ерген жолдардың беткі жабындылары өгіліп, жүргіншілер жолдағы ор шұңқырларға сүрініп жүр. Облыста болып жатырған орасан зор су тасқыны осы жол жөндеу жұмыстарына кеселдігін келтірмей ме? Жол жөндеуге бөлініп отырған қаражат су тасқынына бағытталып кетпей ме? Жауапты мекеме өкілдері бұл сұраққа да дәлме-дәл жауап бере алмайды. Тақырыпты толығырақ тілшіміз тарқатсын. Тамшы тас жарат. Көктем сайын ағылған су асфальттың да соры. Оралдық жол жөндеу мекемелері осы ойықтарды тегістеу жұмыстарын қолға алды. Әзірге тас жолдағы шұңқырларды бітеу шаралары басталады. Күн жылысымен шаһар көшелеріне орташа жөндеу жұмыстарын жүргізу жоспарланған. Жұмыстың уақыты дұрыс орындалуын тексеру мақсатында қала әкімі бірнеше жол учаскесінде болып құрылысқа дайындықты бақылаған. В текущем году по городу Уральск планирует. Шұңқырларды бітеу жұмыстары міне басталады. Некрасова мен Құрманғазыдан ары қарай Белгір көшесіне дейін жұмыстар қолға алынады. Қажетті материалдар жеткілікті, жұмыс қолы да бар. Мемлекеттік сатып алу конкурсының жеңімпазы болып ДСК Приоритет компаниясы мен адаларына жауапкершілігі шектеулі серіктестігі танылған. Жол қызметі қазір қала көшелеріндегі шұңқырларды бітеуге техникасын сайлап алған. Кең ауқымды құрылыстар енді басталады. Биыл жалпы облыс орталығында 70 шақырымнан аса жол жөнделеді деп жоспарланып отыр. Сейчас вот я проехался мимо налоговой. Жолдың сыйқын сөретеу қиын. Дәл биылғыдай тозғанын бұрын сонда көрмеппін. Көрдің бе, қандай кейіпте екенін? Шұрық тесік көлігіміз сына береді. Жолды қалыпқа келтірмейінше көлігімізді жөндету босқа шығындалу деп есептеймін. Тез арада құрылыс басталуы керек деп есептеймін. Деген проспекттерде тесіктер бар. Вроде бы налог төлеп жатырмыз деген. Жолдарды тағы да жөндеу керек деген жоспар жасау керек. Нақты тоқталсақ, облыс орталығындағы 100-ден аса қала көшесінде шұңқырларды бітеу жұмыстары атқарылады. 11 көшенің жолына күрделі жөндеу жүргізілсе, 20 көшеде ағымдағы жөндеу жұмыстары орындалады. Ор шұңқырларды бітеу Абай даңғылынан Ескі соборға дейін, Белгер көшесінен Шевченкінің арасында және Карбышев кердері мен Молдағалиев сынды бірнеше көшеде орындалады. Ал күрделі жөндеу Сейфуллиннен Мұхит көшесі аралығы, Телеграфная мен Жақсығұлов және Пушкин мен Хамида Чурина тағы да басқа көшелерде жүргізілмек. Естеріңізге сала кетейік, 2023 жылы қала бойынша 77 шақырым болатын жолға жөндеу жұмысы басталса, оның күні бүгінге дейін 54 шақырымы аяқталған. Сондай-ақ өтпелі кезең арқылы биылға ауысқан жобаларда осы жылы аяқталады деп жоспарланып отыр. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Осы аптада отанымыздың шекарасын заңсыз кесіп өтпек болған шетелдіктер қолға түсті. Оларды Түркістан облыстық көші-қон полициясының қызметкерлері анықтап құрықтаған. Ол туралы алдағы қауіп қатер айдарында Айдар шолушысы Айдос Мәлікұлы толығырақ тарқатып айтады. Ал құрметті телекөрермендер, мен өздеріңізбен келер жексенбіге дейін қоштасамын. Келер жексенбіде амандықпен жүздескенше аман болыңыздар, әртүрлі табиғи апаттардан, оттан, судан абай болыңыздар. Армысыздар, бұл қауіп-қатер айдары. Қорғаста притон мен казино әшкере болды. Шетел азаматтарының жезөкшелер ошағы мен заңсыз казино ұйымдастырғаны мәлім болды. Қаржылық мониторинг агенттігінің баспасөз қызметі мынадай ақпарат берді. Қытай азаматтары Қорғас аумағының Қазақстан жағында 6 заңсыз ойын бизнесін және 1 жезөкшелер ошағын ұйымдастырған. Аталған орындары Қаржы мониторингі агенттігінің Жетісу облысы бойынша департаменті, облыстық прокуратурасы, ұлттық қауіпсіздік департаменті, сондай-ақ облыстық полиция әрі шекара қызметімен бірлесе отырып жойды. Мәлім болғандай, бұл астыртын ойын мекемелер түнгі уақытта шектеулі адамдар үшін жұмыс істеген, яғни тек Қытай азаматтары барып отырған. Тергеу жүріп жатқандықтан өзге мәліметтер таратылуға жатпайды.
Анықталғандай, Астыртын ойын мекемелері түнгі уақытта шектеулі адамдар үшін, атап айтқанда Қытай азаматтары үшін ғана жұмыс істеді. Тінту нәтижесінде 4 коммерциялық ғимаратта 76 ойын автоматы, 43 ойын үстелі, құмар ойындарды ұйымдастыруға қажетті көптеген техникалық құрал жабдықтар, сондай-ақ 60 мың юаньнан астам ақшалай қаражат табылып, тәркіленді. Полиция шетелдіктерге шекараны заңсыз кесіп өтуге көмектескен топ ұстады. Түркістан облысы полиция департаменті ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес басқармасының қызметкерлері көші-қон заңнамасы өрескел бұзған шетелдіктерге көмек көрсетумен айналысқан адамдар тобының қылмыстық әрекетін тоқтатты. Жедел уәкілдер заңсыз көші-қонды ұйымдастырды деген күдікпен 9 күдіктіні ұстады. Оның 2-і әйел, 7-і ер адам. Олардың бірі Өзбекстан азаматы болса, қалғандары жергілікті тұрғындар. Сондай-ақ полицияға Өзбекстанның 6 азаматы жеткізілді. Сонымен қатар олардың бірі Өзбекстан Республикасының азаматы, ал қалғандары жергілікті тұрғындар. Тінту кезінде күдіктілерден шетелдік құжаттар, оқ-дәрілермен бірге аңшы мылтығы, есірткі заты, 16 ұялы телефон мен ақша және өзге де заттай дәлелдемелер тәркіленді. Қазіргі уақытта заңсыз көші-қонды ұйымдастырды деген факті бойынша қылмыстық іс қозғалды. Алаяқтықтың жаңа түрі пайда болды. Айлакерлер өздерінің ұлттық қауіпсіздік комитеті қызметкері ретінде таныстырып, тұрғындарды құрықтарда түсіруде. Схема бойынша алаяқтар өз құрбандарына әлеуметтік желілер арқылы басшылықтың атынан хабарласып, ұлттық қауіпсіздік комитеті тарапынан тексеріс жүргізіп жатырғаны хабарлайды. Біраз уақыттан соң комитет өкілі ретінде қоңырау шалып, сіздің ұйымда бәз біреулер террористік ұйымдарды қаржыландырып отыр деген желеумен психологиялық шабуыл жасап, қармақ тастайды. Кейін ұлттық банк өкілі хабарласып, күдікті операция туралы баяндайды. Сіздің атыңыздан несие рәсімдеп жатыр. Оның алдын алу үшін несиені қауіпсіз шотқа аударыңыз деп халықтық құрықтарына түсіруде. Бұны жағдайда айтқан нәрселерге сене бермей, бірінші анық-қанығын мән-жайын анықтап, басшы құрамымен сөйлесіп, одан кейін полицияға хабарлауды сұраймыз. Соңғы бір айдың ішінде 10 шақты факт тіркелді, сол оның көбі дәрігерлер мен мұғалімдерге қатысты болып жатыр. Орал қаласында ер адамның мүрдесі табылды. Батыс Қазақстан облысы полиция департаментінің баспасөз қызметі мәлім еткендей. Оқиға 10 сәуір күні болды. Бұл іске қатысы бар күдікті қамауға алыныпты. Абай полиция бөлімі осы қылмыстық іске қатысты тергеу амалдарын жүргізуде. Өзге ақпараттар қылмыстық іс жүргізу кодексінің 201 бабына сәйкес жариялауға жатпайды. Бұл осы аптада қауіп-қатер айдарына келіп келген ақпарат. Қауіп-қатер айдарының мақсаты қылмыстың алдын алу, ал біздің айтарымыз қылмыстың соңы жаза. Аман сау болыңыздар.